Номері 7-ші дәріс. Тақырыбы: жадының динамикалық үлестірілуі. Жоспары: 1-ші үймелер түсінігі, 2-ші үйме жадысын басқару, 3-ші таратылған жад блогының мөлшері, 4-ші үймелермен жұмыс істеуге арналған API функциялары. Үймелер немесе үйінділер түсінігі. Динамикалық жадыны байттардан құралған массив түрінде қарастыруға болады. Оны үйме деп атайды. Нақты тұрғыдан алып қарағанда үйме жадының бағдарламаның денесі орналасқан кейінгі келесі үлкен адресті байттан басталады. Үйменің басы heap.org, соңы heap.end стандарт айнымаларында сақталады. Бос динамикалық жадының ағымдағы шекарасын heap.ptr көрсеткіші бере алады. Үдерісте бірнеше үймелер болуы мүмкін. Көбінесе бір үйме жеткілікті, бірақ кейбір жағдайда олар көп үймемен жұмыс жасайды. Егер де тек қана бір үйме жеткілікті болса, онда жадыны басқаруға C кітапханасының қызметін қолдануға болады. Myloc, Free, Calloc, Realloc. Үймелер Windows-тың объектісі болып табылады, сондықтан олардың дескрипторлары бар. Жадыны бөлу кезінде үйме дескрипторлары қолданылады. Әрбір үдерісте malloc функциясы пайдаланатын үнсіз келісім бойынша берілген үйме бар және оның дескрипторын алу үшін келесі функция қолданылады. Handle get process heap void. Қайтарылатын мән үйме үдерісінің дескрипторы. Сәтсіз жағдайда 0 мәнін қайтарады. Функцияның сәтсіз аяқталуын көрсету үшін grade file функциясы сияқты invalid handle value емес 0 қайтару мәні қолданылады. Бағдарлама сонымен қатар бірнеше түрлі үймелерді жасай алады. Кейде жеке деректер құрылымдарын жадқа орналастыру ыңғайлы болады, себебі олардың әрқайсысы үшін өз үймесі қарастырылған. Тәуелсіз үймелерді пайдалану бір қатар артықшыларды қамтамасыз етеді. Ол артықшылықтар: ағындар арасында өзара кемсітушілік болмауы, ағындардың ешқайсысы оның үйіндісіне бөлінгеннен көп жат ала алмайды. Өнімділікті арттыру: әр ағынның өз үйіндісін беру олардың арасындағы қарама-қайшылықты азайтады. Нәтижесінде бағдарламаның жалпы өнімділігі едәуір артуы мүмкін. Деректерді орналастыру тиімділігі: бекітілген өлшемді деректер элементтерін кішкене үйіндіге орналастыру әртүрлі мөлшердегі элементтер жиынтығын бір үлкен үйіндіге орналастырудан гөрі тиімдірек болуы мүмкін. Бұл жадты үзінділеуді азайтады. Жадты босатудың тиімділігі: жалпы үйме үшін және оның құрамындағы барлық деректер құрылымдары үшін бөлінген жад аймақтары функцияның жалғыз шақыруы арқылы босатылуы мүмкін. Бұл шақыру сонымен бірге берілген үйіндіге байланысты жадтың шығып кетуінің теріс әсерін жояды. Жадқа жүгінулерді локализациялау тиімділігі: деректер құрылымын кішкене үйіндіде сақтау барлық деректер элементтеріне беттердің салыстырмалы түрде аз санын қажет ететініне кепілдік береді. Бұл деректер құрылымының элементтерін өңдеу кезінде бет қателіктерінің пайда болу мүмкіндігін азайтуы мүмкін. Үйме жадын басқару. Үймеден жад блогын алу үшін үйме жады аймағының дескрипторын, блоктың өлшемін және кейбір жалаушаларды көрсету керек. Үйме жадын басқару үшін heap.alloc функциясы қолданылады. Оның синтаксисі мына жерде келтірілген. Қайтарылатын мән сәтті орындалған жағдайда таратылған жад блогының көрсеткіші, әйтпесе 0. Егер ерекшелік генерациясы көрсетілмесе. heap.alloc функциясының параметрлері төмендегідей. hheap бұл жад блогы таратылуы керек үйінді дескрипторы. Бұл дескрипторды getProcessHeap функциясы немесе
Fib grade функциясы сынуы керек. Дыбы флагс келесі жалаушыларды біріктіре алады. Fib generate exceptions және Fib no serials. Бұл жалаушылар Fib grade функциясы жағдайындағы сияқты мағынаға ие. Бірінші жалауша, егер ол Fib grade үйінді функциясымен орналтыса еленбейді. Бірақ Fib grade функциясымен Fib generate exceptions жалаушасы берілмесе де Fib аулық функциясын әрбір жеке шақыру арқылы ерекше жағдайларды белсендіреді. Үдерістің үйіндісінен жатты бөлу кезінде екінші жалаушаны пайдаланбау керек. Fib zero memory бұл жалауша бөлінген жаттың 0 мәндерімен баптандырылатындығын көрсетеді. Егер бұл жалауша орнатылмаса, жат мазмұны анықталмаған болады. DV bytes таратылатын жат блогының мөлшері. Өспейтін үйінділер үшін бұл параметрдің мәні шамамен 0.15 байттан аспауы керек. Үйіндіден бөлінген жат блогын босату үшін келесі функцияны шақыру жеткілікті. Ол мына жерде көрсетілген Fib free функциясы. Мұнда DV flags бұл параметрдің мәні 0 немесе Fib no serials болуы керек. LPMEM параметрдің мәні Fib allloc немесе Fib reallloc функцияларымен қайтарылған мән болуы керек. Ал HFib дескрипторы LPMEM көрсеткен босатылған жад блогына жататын үйінді дескрипторы болуы керек. Жад блоктарын олардың мөлшерін өзгерту мақсатында қайта бөлу үшін келесі функция қолданылады. Ол Fib reallloc функциясы. Оның синтаксисі мына жерде келтірілген. Қайтарылатын мән сәтті орындалған жағдайда қайта бөлінген жад блогына көрсеткіш әйтпесе функция 0 қайтарады немесе ерекшелік шақырады. Fib reallloc функциясының параметрі. HFib параметрі блоктың өлшемі өзгеретін үйіндіні анықтайды. Fib generate exceptions және Fib no serials бұл Fib allloc функциясын қарастырған кезде сипатталған жалаушалар. Fib zero memory тек жаңадан бөлінген жад 0-мен инициализацияланады. DV bytes параметрінің мәні блоктың бастапқы өлшемінен асқан кезде. Бастапқы блоктың мазмұны өзгермейді. Fib reallloc in place only. Бұл жалаушаны орнату жатты қайта бөлу кезінде блокты жылжытуға тыйым салады. Егер сіз блоктың көлемін көбейтсеңіз, қосылатын жад адрестері бар блок орналасқан жад адрестерінен кейін бірден орналасады. LPMEM HFib емесінен қайта бөлінетін жад блогын көрсетеді. DV bytes жаңа жад блогының өлшемі. Ол бар блоктың өлшемінен кіші немесе үлкен болуы мүмкін. Әдетте қайтарылған көрсеткіш LPMEM көрсеткішімен бірдей мәнге ие. Сонымен қатар, егер блок қозғалса, мұндай қозғалысқа рұқсат етілсе, функцияны шақырған кезде Fib reallloc in place only жалаушасын түсіру керек. Онда қайтарылған мән басқаша болады. Блокқа сілтемелердің уақытылы өзгеруін қадағалаңыз. Блок қозғалса да, қозғалмаса да, ондағы мәліметтер өзгеріссіз қалады. Сонымен бірге блок азайған кезде деректердің бір бөлігі жоғалуы мүмкін. Таратылған жад блогының мөлшері. Таратылған жад блогының мөлшерін үйінді дескрипторы мен блокқа көрсеткішті параметр ретінде пайдалана отырып Fib size функциясын шақыру арқылы анықтауға болады. Бұл функция block size деп аталу керек, өйткені ол үйінді өлшемі туралы ештеңе айтпайды. Ол функцияның синтаксисі мына жерде көрсетілген жазылуы. Қайтарылатын мән сәтті орындалған жағдайда блоктың өлшемі, әйтпесе керісінші жағдайда 0 болады. Fib no serials жалаушасы. Fib grade, Fib allloc немесе Fib reallloc функцияларын шақырғанда Fib no serials жалаушасын көрсетуге болады.
Бұл жалаушаны пайдалану кейде өнімділікте шамалы пайданы қамтамасыз етеді. Өйткені функцияны үйіндіге айналдыру кезінде ағындарға бірін-бірі жоққа шығаруды бұғаттау бұл жағдайда қолданылмайды. Бұл жалаушаны ешқандай қауіп-қатерсіз келесі жағдайларда қолдануға болады. Бағдарлама ағындарды пайдаланбайды. Дәлірек айтқанда үдеріс тек бір ағынға ие. Әр ағынның өз үйіндісі немесе үймелер жиынтығы бар. Ал бұл үйіндіге басқа ешқандай ағын қол жетімді емес. Бағдарламада heap-allocate және heap-reallocate функцияларын қолдана отырып, бірден бірнеше ағындарға бір уақытта қол жеткізуге жол бермейтін бірін-бірі жоққа шығаруды бұғаттаудың өзіндік механизмі бар. Ол үшін heap-allocate және heap-unlock функцияларын да қолдануға болады. Heap-generate exception жалаушысы. Жадты бөлу кезінде ақаулар болған жағдайда нұл мәндерін қайтарудың орнына ерекше жағдайларды шешу осындай таратудың әр әрекетінің нәтижелерін тестілеудің жалықтыратын қажеттілігінен арылуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар ерекше немесе аяқтау өңдеушілері осы уақытқа дейін ішінара таратылған жадты тазарта алады. Екі ерекшелік коды болуы мүмкін. Бірінші status now memory. Бұл мән жүйенің сұралған көлем блогын құра алмайтындығын көрсетеді. Мұның себептері өспейтін үйінділердің максималды рұқсат етілген мөлшеріне жеткен немесе өсетін үйінділерде барлық жол жетінді жаттың сарқылған жат үзіндісі болуы мүмкін. Екінші status access violation. Бұл мән үйінділердің зақымдануын білдіреді. Мұның мүмкін себептерінің бірі бағдарлама мен бөлінген блоктың шекарасынан тыс жатқа жазу болуы мүмкін. Үймелерімен жұмыс істеуге арналған API функциялар. Heap compact функциясы үйіндідегі іргелес блоктарды тығыздауға немесе дефрагментациялауға тырысады. Heap validate функциясы үйінділердің зақымдануын анықтауға тырысады. Heap walk функциясы үйіндідегі блоктарды тізімдейді. Get process heaps функциясы барлық жарамды үйінді дескрипторларын алады. Heap look және heap unlock функциялары ағындарға үйіндіге қол жеткізуді сериялауға мүмкіндік береді. Great heap немесе get процесс heap функцияларын бірін пайдаланып, үйінді дескрипторын алуға болады. Heap unlock функциясын қолдана отырып, үйінді блоктарын бөліп беру. Heap free функциясын қолдана отырып, барлық немесе тек кейбір блоктарды босату. Heap destroy көмегімен үймені жойып, оның дескрипторын жабу. Қорыта келе бұл дәрісте үйме немесе үйінді түсінігі және тәуелсіз үймелердің артықшылықтары туралы айтылды. Сондай-ақ үймеге қолданылатын немесе үймемен жұмыс істеуге арналған API функциялары туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.